Досым, видео бастамай тұрып мен саған Дрей деген каналды ұсынғым келіп отыр. Достар, барлықтарыңыз мына Дрей деген каналға кіріп, просто бешеный подпискаларыңды ұмытпаңдар, достар, тіркеліп, смело лайк басып, арнаға жазуларыңды сұраймын, достар. Қалайсыздар? Короче, достар, бұл бала өте жақсы түсіреді, өте жақсы, қалай айтсам, монтаждайды. Короче, достар, көріп тұрғандарыңыздай, ең әлемдегі ең қымбат аккаунт обзор дейді. Достар, бәріміз кіріп, смело ғой, достар, сіздер лайк басып кетеді деген ойдамын. Хайлайтс қызықты сәттер деп бәрін, достар, шығарыпты, достар, өте әдемі. Бәрі авасы, превьюсы, шапкасы, бәрі зың просто, достар. Бәріміз кіреміз, достар. Қазақ Продан келдің деп лайк басып кетеміз, комментариясына жазып кетеміз. Ал досым, видеоңды көрейік. Я, досым, сен ойлаған шығарсың, мен не деп кеткенімді. Өткен, достар, мен оны аударғанда сен неге лайк баспайсың, неге алдындағы видеоға лайк баспайсың деген ғой, достар. Иә, достар, лайк баспағандар болса, смело лайк басып, арнаға тіркеліп кетейік, достар. Өйткені бүгін, достар, мен 88 алмазға хакерский ашып көрдім. Мынау үш крутка береді, әйтеуір бір алмазға тұрған. Көреміз, достар. Главный набор түсіріп алсақ өте жақсы болады, достар. Сіздер қандай набор, қандай оружие, не механический М40 па, қандай алдыңыздар, айтып кетіңдер, комментарийға жазып кетіңдер, достар, иә. Достар, қазір біз не ашатын боламыз хакерский магазинді, иә, ол үшін білесіздер, лайк басып, ана тіркеліп, сосын Дрей деген видеоның басында айтып кеткен жарнаманы соған, достар, бәріміз тіркеліп, подписаться етіп, әр видеосына лайк басып, комментарий жазып кетулеріңді сұраймын. Ал досым, сен видеомды жалғастырып көре бер. Ал біздің енді хакерскийді іздейік қазір. Хакерский қайда? Хакерский, алло, міне, достар, хакерский магазин басамыз. Ең бірінші, достар, прокруткасы 9 алмаз, достар, өте жақсы. Мынаны түсіріп алсам, өте жаман шокта болады енді, достар. Камераны былай істеп, скрин істеп алайын. Видео жүріп жатыр ғой, иә. Хотя бы, достар, мына изменение не түссе екен, хотя бы изменение не. Ал кетті, достар, 9 алмазға. Фух, кеттік ағайын. Ал қазір көрейік. Пожалуйста, түсші. Өтініш, бір нормально түсіп кетші. Өтініш, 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 өтініш. Оружие купон, достар. Болады, болады, болады. Бірақ маған карточка охотника түспесе болды, достар. Болды, сол ғана. Мә, бір мына, эмоция, эмоция алдым, достар, иә. Кеттік, ал. Отыз тоғызға ба? Ал, кеттік. А, достар, қазір жетпей қалуы мүмкін маған ше. Қырық тоғыздікі, иә, достар, жетпей қалуы мүмкін. Мен жиырма тоғыз ба десем. Опа. Я, достар. Достар, неге мына жақта не қымбаттап кеткен? Вообще хакерский. Хакерский жаман енді қымбаттап кетіпті, достар, ә. Ё-моё, достар. Мейлі, достар, видео аз болса да енді сіздерге контент деп шығарып жатырмын. Ештеңе қылмайды деп ойдамын. Кеттік, ал, оружие не мына. Мына түспейді, по-любому түспейді. Блин. Подлый клон, подлый клон. Мен это карнавальный резина. Инкубатор. Бірақ қырыққа ақша, бір кіте қырыққа бір құртқым келіп тұрған жоқ. Бір давайте бір нормальный нәрсе алайық. Достар, не жаңа. Неге, достар, мен ойладым ше, достар, мен ойладым, мынау арзан ба десем, ішіндегі бірінші 9, сосын 29, сосын барып 49 десем, жоқ, ой, ондай емес екен ғой, ё, достар. Қымбат, қымбат, достар. Қазір көрейін магазинге, достар. Достар, мен бұған ештеңе алмаймын, айтайын ба неге? Сіздерге давайте бір сый ретінде бір, давайте, короче, былай істейік. Подарка жіберемін сіздерге ше. Қырық алмазға не бар өзі? Қазір қарап көрейін, достар. Лутбокс па, не бар? Давайте мынаны жіберейін деп айтайын. Қазір персонаж, не бар? Түспейді, иә, жақсы, иә. Давай, баян қарап көрдім, достар, тағы ашып қалып жүріп, тағы шіріп жүреміз адам. Ішінен жауам. Мен ашқым келіп тұр жоқ, достар, мен инкубаторға дым желание жоқ. Как көрейін, достар. Кейбір аз басын, достар, неге сен екі сөйлеп отырсың, мынандай, мынандай деп. Өз, достар, енді білмей отырмын, қырық алмазға хабарлататын ше, дым жоқ. Короче, Жарко Сафариға қайтатын боламын кетті достар. 25 мен тағы бір 10 алмаз болғанда жіберетін тағы да бір андай ашатын едім 2 рет. Газ көрейік достар. Мен атта бір пуля түсіп кетсе екен, ё-моё, бір қуанып жүр. Давай пуля бізді қуанып жүр. Поздравляем, огонь, мынау деген жүреді ғой тағы да отырып алып. Не істейді бұл игровой, не дейді, очистить все дейді. Все. Короче, көрейік жеге. Мынадан түсіп кетсе, просто шокта боламын ғой. МК, о, мынау деген іріп кеткен МК ғой. Просто көрейік достар, түсіп кетсе. Түсіп кетсе. Короче, түсіп кетті. Жоқ, достар десең. Болады достар, иә, осымен сіздерге осы видео ұнады деген ойдамыз, жалпы чё там деймін. Я, короче, достар, сіздермен болған мен Қазақ Бро. Егер осы видео ұнаса, көп көп рахмет сіздерге. Дым түсірген жоқпыз, дым нәрсе істеген жоқпыз, тек бұл жақта нормально, тек карта изменений ника. Достар, жақында уже мен ашамын достар, нет, сіздерге мынандай гильдия аштым деп. Бірақ гильдияның аты быт шыққанский көрсете ма? КБ ДМК деп қойдым. Мейлі достар, жоқтан жақсы ғой әйтеуір. Короче, кетті достар. Иә, сіздермен болған мен әрине Қазақ Бро. Ал достар, мен не деймін? Сау-сау, келесі көріскенше. Досым, келесі видеода видеоға шыққың келсе, онда комментарий, жақсы комментарий жазып кет. Ал досым.